Премьер-министр вакцинациялау қарқынын күшейтуді тапсырды. Асқар Мамин әсіресе қазір көршел Ресейде коронавирус жағдайы қиындағандықтан тіпті ішкі сақтық шарасын еселеуді ескертті. Қажет болса қосымша шығындарды да қарастыру керек. Ашық қосымшасының да бақылау жұмысын күшейтуді тапсырды. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цойдың бүгін үкіметтің селекторлық отырысында жасаған баяндамасына қарағанда қазір елдегі эпидахуал біршама тұрақтаған. 1,4 миллион адам вакцинаның екінші компонентін алған. Бұл екпе алуға жататын халықтың 25,7%-на тең. Өңірлер бойынша екпе алу қарқыны ең төмен облыстар Маңғыстау мен Қостанай. Еске салайық, Қазақстанда вакцинация паспорты коронавирусқа қарсы екпенің екінші компонентін алғандарға ғана беріледі. Қазақстанның вакцина паспорты үш елге турист ретінде кіруге жарамды: Моңғолия, Таиланд және Венгрия. В этой связи акимам регионов облыстардың қалалардың әкімдері халықты ковидке қарсы вакцинациялаумен қамтуды жеке бақылауға алып, халықты қосымша ынталандыру тетіктерін арттыру және ақпараттық түсіндіру жұмыстарын күшейтуі қажет. Әлемде індет қайта өршіді. Ғалымдар вирустың үшінші толқыны болуы мүмкін деп сары уайымға салынуда. Әсіресе вакцинациялау қарқыны төмен елдерде жұқтыру көрсеткіші жоғары. Сондықтан демалысын шетелде өткізуді жоспарлаған қазақстандықтарға санитарлық дәрігер ескерту жасады. Екпесіз жүру қауіпті, себебі іргелес жатқан Ресей мен Қырғызстанда жағдай күрделеніп барады. Мәскеуде жүріп тұру шектеліп, азаматтар қашықтан жұмыс істеуге көшті. Жаз айларында отандастарымыз алыс жақын шет мемлекеттерге демалуға барады. Соның ішінде COVID-19-ның таралуы бойынша эпидемиологиялық ахуалы алаңдатарлық елдерде бар. Мұны ескермеуге болмайды. Шетелде демалуға ниетті азаматтарды өзінің және жақындарының қауіпсіздігін қамтамасыз етуге шақырамын. Әлем бойынша індеттің беті қайтып келеді. 7-ші күн қатарынан коронавирус жұқтырғандар және соның салдарынан қайтыс болғандар саны салыстырмалы түрде азайып келеді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бас директоры Тедрос Аданом осындай мәлімдеме жасады. Оның айтуынша, адамзаттың 70% екпе алмайынша пандемияны жеңу мүмкін емес. Ол үшін әлі кемі 11 миллиард доза вакцина керек. Әзірге үлкен жетілікпен 20-лыққа мүше мемлекеттер ғана қаржы шығындап, екпе таратуға жәрдемдесіп жатыр. The steep increase in Africa is especially concerning. Өкінішке қарай, Африкада кісі өлімі көп. Өйткені бұл жақта вакцина жетпеген өңірлер де бар. Коронавирустың бар не жоғын анықтайтын тест те жоқ. Алматы бюджеті карантиндік шектеулердің кесірінен 30 миллиард теңгеден қағылды. Бұл туралы қала билігінің өкілдері мәлімдеді. Дерекке сүйенсек, оңтүстік Астананың қазынасы былтырғы локдауннан да зардап шеккен. Дәлірек айтқанда, өткен жылы 60 миллиард теңге түсімнен айырылды. Мамандардың айтуынша, оның орнын толтыру үшін көлеңкелі экономикамен күрес жүріп жатыр. Сондай-ақ, салық түсімдерін жүйелеуге көңіл бөлінуде. Әкімдік өкілдері пандемия созылған жағдайда қазынаны қалай басқаратындарын айтты. Это резерв местного исполнительного органа, который... Заңнама бойынша жергілікті атқарушы органның резерві болуы керек. Ол қала бюджетінің 2% құрайды. Қазір қолымызда бар қаржының көлемі 790 миллиард теңгеге жетеді. Бюджетке қатысты әрбір шешімді ашық ресурстарға салып отырамыз. Айта кетейік, өткен жылы қала бюджеті 1 триллион теңгеге дейін толды. Пандемияға байланысты корпоративтік табыс салығы республикалық бюджетке емес, қалалық қазынаға аударылды. Мамандардың болжауынша, мегаполистің биылғы түсімі 5%-ға дейін өсіп, 984 миллиард теңгеге жетуі мүмкін. Қостанай облысының 500-ге жуық тұрғынына 34 миллион теңге айыппұл салынды. Олар карантиндік шектеулерді сақтамаған үшін айыппұл арқалаған. Мамандардың айтуынша, көпшілік облыстың жасыл аймаққа енгенін сылтауратып, шектеулерді ескеруді қойған. Санитарлық талаптар аздап жеңілдеді. Дегенмен мониторингтік топтар әлі сол қарқынмен жұмыс істеп жатыр. Заңға бағынбаған көңіл көтеру орындарын жауып тастайды. Бірақ соған қарамастан тығылып жұмыс істейтіндер баршылық. Осындай 23 заң бұзушылық тіркелген. Қостанай облысының 91 мониторлық топтары 22750 нысандарын тексеріп, 500 адам карантиндік шараларының бұзылғандарын анықталды. Облыс тұрғындары жаппай іс-шараларын өткізгені, маска тағуға қойылатын талаптарды сақтамағаны және басқалары үшін тартылды. В 2020 жылы 251 миллиард теңгеге қаржы бұзушылығы анықталды. Бұл туралы қаржы министрі Ерулан Жамаубаев халық алдындағы есеп беру кездесу кезінде айтты. Оның сөзінше 10,4 триллион теңгеге 1,5 миллионға жуық мемлекеттік сатып алу рәсімі камералдық бақылаумен қамтылған. Соның нәтижесінде 983 миллиард теңгеге бұзушылық бойынша ескерту жасалған. Оның 74%
бұл бухгалтерлік есеппен қаржылық есептілікті жүргізу кезінде бұзылшылықтарға келеді. Тауарларды жеткізуді, қызметтерді көрсетуді және жұмыстарды орындауды қалпына келтіру, бюджетке өтеу және есепке алу бойынша көрсету жолымен 237 миллиард теңгеге бұзылшылықтар жойылды. 251 материал құқық қорғау органдарына жіберілді, ал бұзылшылықтарға жол бергені үшін 2349 лауазым тұлға жауапкершілікке тартылды. Заң бұзушылықтардың алдын алу үшін қаржы саласындағы барлық қызмет электронды форматқа көшірілмек. Айта кетсем, қазір саладағы мемлекеттік қызметтің 97% онлайн жасалады. Ауыл шаруашылығы министрлігіне қатысты тергеу басталды. Оған себеп құс шаруашылығы өкілдерінің шағымы. Кәсіпкерлердің шағымына тигені, министрлік жұмыртқа өндірушілер арасында субсидияны әділ бөлмеген. Сондай-ақ ірі қараға ен салатын компаниялардың бәрі мемлекеттік сатып алуға қатыса алмайды. Тек интернет ресурсқа тіркелген өндірушілерге басымдық берілген. Яғни салада әділ бәсекелестік жоқ. Қазір монополияға қарсы агенттік министрлікке ескерту жасады. Егер берілген мерзім ішінде олқылық түзелмесе, заң бойынша тергеу басталады. Қостанай облысында ауыл шаруашылығына бағытталған жердің тең жартысы мақсатсыз пайдаланылған. Оның көлемі 2800 гектарды құрайды. Мамандар биыл 80 тексеріс жүргізіп, 40-қа жуық жерді тиімсіз қолданған деп тапқан. Яғни, әрбір екінші алқап иесі мойнына алған міндетін орындамай келген. Кейбірі игерусіз жатса, енді біріне мал жаямын деп егін еккен. Осыған байланысты 4 миллион теңге айыппұл салынды. Жалпы Қостанай облысы жерді тиімсіз пайдаланғандарды анықтауда көш бастап тұр. Республика бойынша мемлекет меншігіне қайтарылған алқаптардың тең жартысы осы тобыл өңіріне тиесілі. Соңғы 5 жылда 230 мың гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылған. Они берут это под пастбище, но на нем потихоньку начинает пахать. Олар жерді өріс үшін алып, бірақ егістікке айналдырып жырта бастайды. Өкінішке орай, қазір осындай оқиғалар көп. Соның кесірінен мал жайылымы тарылды. Тіпті табалдырыққа дейін егін егіп тастайтын болған. Елімізде қауіпті өндірісте жұмыс істейтін жұмысшылардың саны қысқартылады. Нәтижесінде жазатайым оқиғалар саны азаяды деп күтілуде. Бүгін үкімет осыған қатысты 2025 жылға дейінгі іс-шаралар жоспарын бекітті. Асқар Мамин өңірлерге Тау-кен, металлургиялық және құрылыс кәсіпорындарындағы жарақатты төмендету бойынша жұмыстарды күшейтуді тапсырды. Сондай-ақ еңбек қауіпсіздігін бақылауға арналған онлайн платформа әзірлеуді жүктеді. Әрбір жарақаттану жағдайы төтенше жағдайлар министрлігінде мұқият талданып, қорытындысы бойынша олардың барынша азайту үшін кешенді шаралар әзірленуі тиіс. Халықаралық стандарттарға сәйкес келетін кәсіпкерлерді бағалау және басқару жүйесін енгізу қажет. Ол үшін барлық құрылдар мен қажетті ресурстар бар. Степногорск тұрғындары өздерінің экологиялық қауіпсіздігін қорғап қалды. Тұрғындардың қарсылығынан кейін қалада органикалық ластауыштарды кәдеге жарату кешені салынбайтын болды. Мұндай шешім қоғамдық тыңдаулардың қорытындысы бойынша қабылданды. Оған қоса алдын ала сараптамалық бағалау бойынша қалдықтарды жою жөніндегі кешенді салу кезінде қолданыстағы табиғат қорғау заңнамасы бұзылған. Атап айтқанда, осы жерде гидрогеологиялық, геологиялық зерттеулер жүргізілмеген. Еске сала кетсем, қала тұрғындары Степногорск тумасы Нұрлан Сабуровтан осы мәселені шешуге көмек көрсетуін сұраған еді. Әлеуметтік желілерде тараған видеоларда азаматтар қалдықтарды жою жөніндегі кешеннің өскелең ұрпақтың денсаулығына зиян болатынына назар аударуды сұраған. Сібір мен қиыр шығыстағы ормандар өртеніп жатыр. Қазір Якутия мен Иркутск облысындағы жағдай қиындап барады. 35 мың гектар орман өртеніп кетті. Тілсіз жаудан келген шығын көлемі әлі жарияланған жоқ. Адамдар дін аман. Қазір жағдай тұрақталып келеді. Өрт сөндіруге 1153 адам қатысты. Қажетті көлік, қосымша жұмыс күші барлығы бар. Украина мен Грузия алдағы уақытта НАТО-ға мүше бола алады. Саммит өткізген альянстың қорытынды мәлімдемесінде осылай жазылған. Әзірге оның нақты күні белгіленген жоқ. Ұйым аталған екі елде қорғаныс және қауіпсіздік салалары бойынша жүзеге асырылған реформаларға қолдау көрсетуде. Одан әрі қарай халықаралық міндеттемелерді жүзеге асыруға көмектеседі. Негізі Грузия мен Украинаны Солтүстік Атлант альянсына қабылдау мүмкіндігі туралы шешім 13 жыл бұрын Бухаресте өткен саммитте қабылданған болатын. Әзірге екеуі де Австралия, Иордания, Финляндия және Швеция сияқты серіктес дәрежесіне ие. Украина екі жыл бұрын конституциясына өзгеріс енгізіп,
Европалық одақ пен НАТО-ға мүше болуды мақсат еткен еді. Содан бері ішкі реформалар жүзеге асырылуда. Нақты шешімді ұйымға мүше 30 мемлекет қабылдайды. Бұл үрдіске Ресей қатыса алмайды. Байден мен Ердоғанның кездесуінен кейін түрік валютасы құнсызданып кетті. Оған Түркия президентінің Ресейден зымыран кешенін сатып алуды жалғастырамыз деу себеп. Естеріңізге салайын, бұған дейінде Анкарадағы билік райынан қайтпайтынын айтқан. Соңынан тараптар арасындағы қарым-қатынас нашарлаған болатын. Жалпы дамушы нарық валютасының эмиссия индексі өткен аптада рекордтық көрсеткішке жеткенмен, осы аптада құлдырай бастады. Қазір лираның ақш долларына шаққандағы бағамы 8.146. Былтыр осы кезде көрсеткіш 6.181 болған. Дамушы нарық валютасының долларға шаққандағы бағамының қандай болары федералды қор жүйесі қабылдайтын шешімге байланысты. АқШ-тың реттеуші органы 2023 жылы базалық пайыздық мөлшерлемесін көтеруді сұрап отыр. Блумберг экономикалық өсім жылдам қалыпқа келеді деп болжам жасады. Байденмен кездескен Ердоған бас қосудың пайдалы әрі тиімді болғанын айтты. Түрік президенті Қытай және Ресеймен де қарым-қатынастың жақсы болғанын қалайды. Соңғы бір айда Brent маркалы мұнайдың барелі 3 долларға өсім көрсеткеніне қарамастан, Ресей рублінің ақш долларына шаққандағы бағамы екінші күн қатарынан құнсызданып барады. Қазір көрсеткіш 72. Соңғы бір жылда теріскейде көршіміз бір көк қағазды орта есеппен 74 рублге сатып алды. Былтыр бұл елдің валютасы 80-ге дейін құнсызданған болатын. Оған орталық банктің базалық пайыздық мөлшерлемені 5.5%-ға дейін көтеруі ықпал етті. Реттеуші орган инфляция мақсатты көрсеткішке келесі жылдың алғашқы жарты жылдығында жетеді деп жобалайды. Бірақ ол экономикалық өсімге кедергі келтірмейді. Керісінше, тұтыну көрсеткіштері мен инвестиция көлемін арттырып, ынталандырушы, қозғаушы күш болмақ. Елорда кәсіпкерлері коммерциялық кондоминиум институтын құруды ұсынуда. Оған тұрғын үй мен коммерциялық үй-жайларды басқару жүйесінің бизнес үшін тиімсіз болуы себеп. Қолданыстағы заңнама екі жақтың қарым-қатынасын жеткілікті дәрежеде реттемейтінін Атамекен палатасы да растап отыр. Ал іскер топ өкілдері салада айқын және нақты ережелердің болмауы бизнестің дамуына кедергі келтіреді және көптеген сот дауларына, соның салдарынан шығындарға келетінін айтуда. Бірақ мысал, пәтер иелерінің шешімімен көптеген тұрғын үйдің ауласына шлагбаумдар орнатылған. Ал ол сол үйде орналасқан сауда орындарының жұмысына айтарлықтай кедергі. Біз институт, заңнамалық институт құрсақ, онда мына тұрғын үйлердің кондоминиумын оны бөлек шығарып, мына коммерциялық жылжымайтын мүлік кондоминиумын бөлек шығарып, олардың жауапкершілігін бөліп, сонда мына тұрғын үйде тұратын адамдар коммерциялық мүлікке мына дауыс беру ретінде, шешім қабылдау ретінде кіріспейді, және де бизнестің өзінің жауапкершілігі болады. Өткен жылы Қазақстанда туризм секторы 42%-ға төмендеген. Отандық сарапшылардың болжамы бойынша тұралап қалған саланы қайтадан қалпына келтіруге кемінде 4 жыл қажет. Туристердің азаюына байланысты сала миллиондаған қаржыдан қағылған. Ал туристік фирмалар әзірге отандық турларға арналған ұсыныстардан ғана табыс көруде. Статистика комитетінің мәліметінше, осы жылдың алғашқы 3 айында елге кірген туристер саны өткен жылмен салыстырғанда 84.5%-ға, яғни 218 мың адамға азайған. Жаһандық туризм индустриясын пандемияға дейінгі кезеңге келтіру үшін 3-4 жыл қажет дейді. Қазақстанға бұдан да көбірек уақыт керек болуы мүмкін. Неге десеңіз, өйткені әлі де болса шектеулер бар. Оған қоса туризм іс жүзінде жоқ. Өйткені оған жету мүмкіндігі болғанымен бұл өте қымбат. Визалық шектеулер қатаң түрде жүзеге асырылуда. Өткен жылы жаһандық туризм индустриясы 2019 жылмен салыстырғанда 83%-ға төмендеді. Бұл кезде саланың жалпы көлемі 7 триллион долларды құрады. Алматыдағы көлік кептелісін азайту мақсатында ауданаралық электропойыз қатынайды. Бұл туралы қала әкімі Бақытжан Сағынтаев мәлімдеді. Оның сөзінше, бүгінде қаланың шетінде орналасқан Есік, Талғар, Ұзынағаш, Қаскелең аудандарынан күніне 450 мыңдай адам Алматыға жеке көліктермен кіріп шығады екен. Ал жоспарланып отырған теміржол бірінші кезекте осыны азайтуға сеп болмақ. Теміржол 3 бағытта салынады. Алғашқысы батыс Алматы, Қаскелең, Ұзынағаш. Оның ұзындығы 60 шақырым. Екінші солтүстік Алматы. Өтеген Батыр Қапшағайды жалғайды. Ұзындығы 71 километрді құрамақ. Ал үшінші шығыс Алматы, Талғар бағытының ұзындығы 25 шақырым болады. Павлодарлық дәрігерлер шала туған шақалаққа бірегей ота жасады. Мерзімінен бұрын жарық дүние есігін ашқан, салмағы 1,5 келіге де жетпейтін нәрестенің көзіне
ота жасау өте күрделі. Соған қарамастан керекулік ақхалаттылар ретинопатия диагнозымен туған сәбиді мүгедек болудан сақтап қалды. Жыл басынан бері өмірге келген тәуекел тобындағы 254 нәрестеге скрининг жасалған. Олардың 15-і ай күні толмай ретинопатия диагнозымен туғандар. Барлығына да ота жасауды қажет етеді. Мұндай бірегей операцияның құны 386 000 теңгеге жуықтайды. Ал медициналық әлеуметтік сақтандырылғандарға тегін қызмет көрсетіледі. Раньше мы отправляли детей в Алмату, в Астану. Бұрын біз нәрестелерді емдеу үшін Алматы мен Нұрсұлтан қалаларына жіберетінбіз. Енді біз өзіміз осындай күрделі ота жасай алатынымызды қуана айта аламыз. Оған қажетті заманауи медициналық құрал жабдықтарымыз жеткілікті.